А знаете, я передумал. Сайлауға түсік, түсік. Сонда көреміз, ана креслода кім отыратын. Sen beni bit korkutma. Ben korkup bolgam da jerde. Sen mağamdan ayçı, mına avulunda ayasa. 20 yıl boyu sen kayda jürdün ha? Kettin o kalağa kanğıp. Tük bitirmedin. Endi mında jürsün. Kamız pamızdı jinap. Akımdık atanızdan kalan kizmet emes şıgar. Siz jayğana menedjersiz go, halk jaldağan. Halk sizge emes, siz halka kizmet etuğiniz kerek. Ben kimge kizmet ederim de, özüm bilem ben. Kurt közüm de jerden. Oy, siz ben ängimelesudun özü bekir siyaqtı oy. Saylauda kezisemiz. Joğal! Sülük. Кетті ке? Қалай болды? Не дейді? Заңсыз жұмыс істеп жатсың дейді. Мәт шынды ма? Бас істей ма? Өздер жыл сайын со қамысты өртеп тасындашы деп айтады ол. Енді біз біресе жасап отқан кезде көре қалды соны. Ана Сәбит бар ғой. Әкім аға деген сайын бір құтырып кетті соң кезде. Жігіттер жұмыс істеп жатыр ма? Иә, істеп жатыр оны. Жасап жатыр ғой. Бүгін ана бос балаларын бәрін алып келдік. Істеп жатыр, пытырлатып. Дұрыс. Бастысы сол жұмыс тоқтамасын. Болды, болды. Не ғой, Омар? Жақында сайлау болайын деп жатыр екен ғой. Иә. Мен ана Сәбитпен сөзге келіп қалып, мен де қатысам дедім. Кәдімгідей біздің ауылдың әкімі ма? Иә. Өзі адам жындандырып, қалай өлесің, ал тұрғындар қолдай ма мені? Әрине досым, қолдаймыз. Біз қолдамасақ кім қолдайды? Да? Әрине, қаншама сен адамға, халыққа көмектесіп жатсың, жұмыс беріп жатсың. Қолдаймыз, бір ауыз болды. Қалай шеш? Онда мен ауданға барып келейін. Сен бүгін жұмысты өзің реттеуші. Бол, әкім мырза, айтсаңыз болды. Иә, Омар. Сосын не? Сен ана әкім болсаң бар ғой. Мен сонда зам әкім боламын, дебатчик боламын. Пока ешкімге айтпай тұра тұршы. Жарайды, жарайды. Құжаттарды реттеп алайықшы. Нарарирайрай дуэй бихай Әнда Ақырын, ақырын. Не болды? Осы үйдің арыстаны мен емес, сен сияқтысың. Айғайлаған анау Алматының ар жағын жетіп отыр. Не болып қалды? Басың ұрып тұр ма не? Басым ұрып тұр. Жүрегім ұрып тұр. Анау ауыл әкімін сайлау деген бәле шықты емес пе? Жаңыл, мен түсінбеймін бар ғой. Сайлашы болсаң тұр, облыстан бастасын да, облыс әкімін сайла, аудан әкім. Оған бізге кел. Арыстаным, алаңдамаш. Қандай сайлау болса да, сен жеңіп шығасың. Осы ауылда саған қарсылас ешкім жоқ қой. Ешкім жоқ? Ешкім жоқ. Ана қаладан келген Аманжол бар ма? Сол сайлауға түсейін деп жатыр. Қойш! Иә! Ойланбаған. Бәсе, мен аяқ асты қаладан немене көшіп келді деп ем? Ол бәле білген мына бәлені басалатын ше? Оның үстіне ана өзен жағасындағы қамыстарды орғызып, жігіттерге жұмыс тауып беріп өзінше авторитет жинап жүр ауылда. Иттің баласы. Біз бар ғой, бүйтейік. Бір қой сойып, ауылдың шалдарын қонаққа шақырайық. Өз жағдайыңды түсіндір. Көбісі өзіңнің руластарың ғой. Мұны табылған ақыл негізі. Есқалиді шақыру керек. Төрге отырғыз қойып, алдына бас тарт. Әйтпесе ертең естісе, ол мен қанын ішетін артымнан қалды. Иә, дұрыс айтасың, дұрыс айтасың.
Айтпақшы ана Аманжолдың жігіттерін тоқтатсаңыз. Судың да сұрауы бар шығар. Алло, Азат. Е, сен үйге қайт. Жолдан ана учаскөбі бар ғой. Соны машинаңа сап ал. Жарай ма? Қазір кел маған, жылдам. Привет. Привет. Как дела? Чай будешь? Бесплатно? Бесплатно. Буду. Соседка Сауле хлеб принесла. Бесплатно? Бесплатно. Вот видишь, как классно в ауле. Все бесплатно. Ты жаловалась. Там он желтый какой-то странный. Принеси, а это индивидуум салон? Не болды. Маған ауданға барып келу керек. Зачем? Так и местный. Жұмысын заңсыз деген әңгіме айтып жатыр. Сол үшін барып, ауданнан құжаттарымды реттеп келуім керек. Ну ладно, сделаешь документ. В чем проблема? Да вот именно проблема есть. Это таким возомнил себя хозяином. Что хочет, то и делает. А ты посмотри, как люди живут здесь. Ни дорог, ни воды нормальной. Тебе-то что? Мы же здесь временно, скоро уедем. Лида, я родился в этом ауле. Мына ауылға менің жаным ашмаса, кімнің жаны ашиды? И что ты хочешь этим сказать? Мен ауыл әкімдігіне сайлауға қатысам деп шештім. Что? Ты только не злись. Все будет нормально. Это же все время... Лида. Я күнде ақша бар жасаң, әйелің қабағы ашылып, неше түрлі тамақ жасап істедің ғой. Я қош, сен қатын қабағын ашылған көріппін мен осы. Я анау миллиондап абырзында сөйтіп жүреді ғой. Тұрысып. Сенің әйелің емес пе? Тамақ келесің. Бұлар не ағы жұмында? Салам айқым! Әй! Сендерге мына қамыс торуға кім рұқсат берді? Құраған қамысқа не рұқсат керек? Сөзің қара. Омар, судында сұрауы бар дейді. Мен не ағы жұрмын жүрде? Шошқа тағылап жүрмін бе? А? Әлді мөзірді еш жоқ ба? Мұна жердің бәрі мемлекеттің жері. Яғни оғанда әкімшілік жауап береді. Мен жауап берем. Жігіттер, Сәбит көкем дұрыс айтады. Мұна әрекеттерің заңсыз негіз. Оған арнайы статья бар, білесіңдер ғой. Осы жолы тек қана ескертем. Келесі жол қамап тастаймын, мен білесіңдер. Сонда біз не істейміз? Барлығымызда бала шаға бар. Жұмыс істеу керек қой. Заңды жұмыс істеу керек. Заңды. Заң бар мұнда. Онда заңдастырып беріңдер. Ақыр қолдарында тұр ғой. Қысқасы жігіттер. Жақында ауыл әкіміне сайлау болады. Жаңадан заң шыққан. Сонда қолдаңдар, маған дауыс беріңдер. Мен заңдастырып беремін бәрін. Мен соның кейін өздеріңе қысайсың тұрған аман жолсыса. Қолдайсыңдар ма? Әй, енді айналайындар ау. Бәріміз бір ауылдың баласымыз ғой. Өз өлтірмей жат жарылқамайды дейді. Бір рудың баласымыз. Солай ғой. Қалай, қолдайсыңдар ма? Е? Болды. Естіңдер ғой, е? Туалет на улице. Приедешь, посмотришь. Көрші? Лида? Я тебе перезвоню. Кім бар? Ей, қалайсыңдар? Не очень. Не болып қалды? Таныштық па? Әлде айыруды алып қашып кетті ма? Құдай сақтасын.
Sen kazakça kadınca biledi kesin koy. Şamalı biliyorum. Lida, sen kaç yaktansın? Mes Petropavlovsk. Aa, вон оно что. Северное. Понятно. Сауле, ты что-то хотела? А, жок. Булай өтүп бараткан го, сен бул ауылда ишким танымайсың, ишим пысган чыгар. Әңгіме айтайық деп келген го. Сауле, рахмет. Я уже не могу здесь. Я хочу обратно в город. А Манжол меня вообще не понимает. Я его не узнаю. Лида, саған не жетпейді? Күйеуің бар, күні-түні қасыңда. Қол-аяғы сау. Бүкіл ауыл оны біледі. Менің қайрекем тірі болған кезде, мен қазір былай жүрмейтін едім. Деп ойлап қоямын енді. Сәулен, ну что ты? Перестань. Омар, не істеп тұрсың? Шеміс жақ тұрмын. Шеміс қайда? Ой, кеше. Ана, Сәбит келді емес пе? Участковый алып. Е? Бізді қорқытып, жауып тастаймын деп. Мына істеп жатқан жұмыстарың заңсыз деп. Адам жынын келтіріп. Енді біз көптен заказ алдық қой. Жұмыс тоқтатуға болмайды. Жігіттерді жина, жалғастырыңдар. А, Сәбит не істейміз? Оны енді өзім шешем. А, айтпақшы. Хм? Біздің жұмыс енді заңсыз емес. Не? Е. О! Э, класстас. Молодец, красавчик. Енді спокойно жұмыс істей береміз десе. Әрине. Неге хақ деп айтағансың? Халыққа адал қызметкерлер деген сөз ғой. Енді жұмысымызды адал бастағасын әрдайым есімізде сақтап жүрек деген ниетпен қойғаным ғой. А? Е, әдемі, әдемі. Мә, құтты болсын. Рахмет. Қымыз не болды? Звондап жатыр ма? Иә, звондап жатыр. Точно аласыңдар ма деп сұрап жатыр. Бастапқыда енді қалаға сатамыз. Содан соң осы жерде өңдеп, осы жерден сататындай қылу керек. Оған көп қаражат керек қой. Ниет керек ең алдымен. Ниет, Омар. Е, дұрыс айтасың. Бір жағынан осы жұмысты да көк дейсіз бастап едік қой, е? Әрине. Жарайды, мен кеттім акиматқа. Сен жұмысқа, давай. А, болды, болды. Барам. Барсыз енді. Ой, барам қазір. Бір ай күлгесінде. Майнұр ма? Майнұр. Сендерді ана қалада есікті тоқылдатуға үйретпеген бе не? Өзен жағасы сіздің меншігіңіз емес. Оны пайдалануға ешқандай рұқсатын қажет жоқ. Ал керек десеңіз, міне. Қағаздарды жинаған екенсің, ә? Есіңізде болсын. Сіз халық қызметкерісіз. Қызметіңізді асыра пайдалансаңыз, ол үшін арнайы жаза бар. Қорқып кеттім мен. Тағы бір жаңалық. Бүгіннен бастап ауыл әкімдігіне ресми кандидатпын. Я тыңдап тұрмын. Сен не істеп отырсың? Кім анау, Аманжол?
kaydan çıkan beli. Oğlum niye meleke tırk ettiniz derim? Niye şimdi tırk etmiyoruz gerek? Yine de sılap sipap şap samanızdır mı? İyi sağlam barığında. Ana o aman yok mu? Sol zandı şaksı bile deken. Kaytarıp şivermediniz be deyip mağana ağıl aytadı koy. Kırdağa şükür biz de zandı bileyimiz koy. Ya. Bilsen bunda sürak koymasın. Ne istiyemiz? Ne istiyorsun? Kalayda saylauda jeğinizge jetuğun gerek. Etpesi ikimizin de baratın yerimiz belgeli. Ne istiyorsun?